Сәлеметсіздер ме студенттер? Бүгінгі сабағымызда сіздер герунди, яғни the gerund тақырыбымен танысатын боласыздар. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты студенттердің ағылшын тілі грамматикасын үйрете отырып, білімдерін кеңейту және ағылшын тілінде герундидің қолданылуы туралы үйрету. Герунди орыс тілі мен қазақ тілінде де ұқсастығы жоқ ерекше грамматикалық дәреже. Бұл етістік пен зат есімнің қасиеттерін біріктіріп, іс-әрекетті білдіретін етістіктің жақсыз түрі. Герундидің ағылшын тілінде қолданылуы, мұнда ол белгілі бір әрекетті көрсетеді, яғни бұл жерде тұйық етістік teach, watch, teaching түсіндіру, washing жуу, яғни ing жинағы жалғану арқылы жасалады. Герунди мағынасы жағынан зат есім мен етістік арасында ауытқып отырады. Мысалы, назар аударыңыздар, герундидің зат есімнен айырмашылығы артикл қолданылмайды, көпше түрде жоқ. Мысалы, кейде зат есім, кейде етістік түрінде қолданылады. Сондай-ақ, бұл жерде етістіктің белгілері шақ категориясы бар, үстеумен анықталады және тура толықтауышпен тіркеседі. Мысалы, мына жерде reading books loudly, кітапты баяу оқу, немесе carrying out experiments, тәжірибе жасау, иә. Сондай-ақ зат есімдік белгілері бастауыш пен толықтауыш функциясын атқарады. Пысықтауыш болғанда шылаумен қосарлана жүреді. By reading, немесе тәуелденген зат есім болуы мүмкін. He is reading. Сондай-ақ шақ категориялары бұл жерде етіс, active voice, өздік етіс, passive voice, ырықсыз етіс түрінде қолданылады. Яғни indefinite, perfect, asking, having asked. Indefinite формасындағы герунди әрекеттің бастауыш әрекетімен бір уақытта өтінетін көрсетеді. Perfect формасындағы герунди әрекеттің бастауыш әрекетінен бұрын өтіп кеткенін білдіреді. Мысалдар: I like inviting friends to my place. Немесе I am sure of having read it once. Келесі бұл жерде ырықсыз етіс түрінде I like being invited my friends. I remember having been shown the letter. Яғни өткен түрінде. Сондай-ақ герундидің ағылшын тілінде қолдануы, герунди сөйлемде әртүрлі синтаксистік функция атқарады. Бірінші мысалы, бастауыш түрінде қолданылады. Reading is useful. Кітап оқу өте пайдалы. Бұл жерде reading бастауыш болып тұр. Екінші толықтауыш қызметін атқарады. I like his rapidly reading. Мен оның тез оқығанын ұнатамын. Толықтырып тұр, иә, оқығанын. Сондай-ақ баяндауыштың есімдік бөлігімен жасалады. His favorite occupation is reading. Оның сүйікті ісі кітап оқу. Және төртінші анықтауыш қызметін атқарады. I like your idea of reading this book. Мен сіздің бұл кітапты оқитын ойыңызды қолдаймын. Reading, яғни анықтауыш ретінде қолданылып тұр. Келесі мезгіл мен уақыт пысықтаушы. After reading, I begin
or write a letter. Кітапты оқып болған соң, мен жазуға кірістім. Және қимыл сын пысықтаушы. We cannot gain knowledge without reading. Кітап оқымайынша біз білім ала алмаймыз. Қимыл сын пысықтаушын қолданып тұрмын. Келесі. Керуенде осы етістіктерден кейін қолданады. Мысалы, тек керуендеде ғана қолданылатын етістіктер. Avoid, қашу, excuse, кешіру, finish, аяқтау, like, ұнату, put off, кейінге қалдыру, love, жақсы көру, go on, жалғастыру, begin, бастау, keep on, жалғастыру, start, бастау, give up, бірдеңемен айналысуды тоқтату, және hate, жек көру. Осы етістіктер керуенде ден кейін керуенде қолданылады. Керуенде жалғанатын етістіктер мен олардың тіркестері. Бұл жерде жоғарыдағы етістіктерге керуенде, яғни ing жалғанады. To be, disappointed at, көңіл айту. To accuse of, кінәлау. Бұл жерде бірге қайталауларыңызға болады. To approve of, келісім беру. To think of, ойлау. To prevent from, кедергі болу. To be fond of, жақсы көру. To be fond of, мақтан тұту. To count on, to depend on, яғни сенім арту. To succeed in, сәтті болу. To insist on, дегеніне көндіру. To be interested in, қызығу. To be tired of, шаршау. To get used to, көну. To go on, жалғасу. To suggest, ұсыну. Сондай-ақ to be surprised at, таңғалу. To suspect of, күмәндану. To be responsible for, жауапты болу. Және to hear of, хабарлы болу. To be afraid of, қорқу. To be capable of, икемді болу. To result in, нәтижеге қол жеткізу. To spend in, уақыт өткізу. To be engaged in, айланысу. To object to, қарсы шығу. To thank for, алғыс білдіру. To mind, қарсы шығу. To want, қалау. To need, қажетсіну. Осы етістіктер тіркестермен керуенде жалғанады. Бұл жерде керуенде мен participle, яғни есімшенің айырмашылығы. Бірінші керуенде бастауыш, баяндауыштың есімдік бөлігі толықтауыш бола алады. Және анықтауыштың пункциясында жалғаулық шылаулармен тіркесіп келеді. Мысалдарға қарауларыңызға болады. Сондай-ақ пысықтауыш болғанда көмекші есімдіктермен тіркесіп келеді. Ал есімше, яғни participle, мұнда баяндауыш, бастауыштың есімдік бөлігі толықтауыш бола алмайды. Анықтауыш пункциясында жалғаулық шылаусыз қолданылады. Пысықтауыш болғанда көмекші есімдерсіз қолданылады. Айырмашылығы осындай. Бұл жерде translation екі әдісі бар. Мысалы, зат есім ретінде, етістік ретінде қолданылады. Сондай-ақ болымсыз түрі болымсыз формада керуенде алдына нөт шылауының тіркесумен сипатталады. Және бұл жерде конструкциялар көрсетілген. Керуендейдің ағылшын тілінде қолданылуы to go комбинациясы арқылы қолданылады. Және to do комбинациясы арқылы қолданады. Мысалы, to go skiing